әкеліп тоқтайды екен. Бұл 2 километр жаңағы басынан. Содан бұдан біз 500 метр былай түседі екенбіз. Жаяу, бұл жерге көлік жүрмейді екен. Қайыңды көлді қазір сол 500 метр түскенде көреді екенбіз. Бар сияқты еді менде Инстаграм. Да? Болу керек. Міне, бір сыпыра. Күшті. Дай, мынандай жерлер. Гүлжан отырды. Давай, давай. Шаршама. Шаршама, сен шаршама деп. Кетіп барады. Әлімді жетектеп. Жансаямен. 100% барады. Ойын Бұдан ашылады. әрі қарай түсу. Кстати, на ойын ашты ғой, ана да. Да, ана ойын ашты. Ана ойын ашты. Әне, көрдім қайың, су көрінді шеті. Шеті көрінді, аха. Мынаның арасында қайыңдар екен. Мына жақтан келіп, мына неге көтеріледі. Осы жерден міне қарауға болады. Мінекей, Қайыңды көл. Ойбай. Мына қараңыздар. Мгм. А, вот осылай, мына қара. Да? Красота. Қандай әдемі. Мына жерге де түсіп жатыр ғой кісілер. Төмен қарай.